Құрметті оқушылар, бүгін біз сабағымызды бастамас бұрын осындай шаттық шеңберіне тұрып, бір-бірімізге сәттілік тілейміз. Әлшер, бүгінгі күніңе сәттілік. Бүгінгі сабаққа сәттілік тілейді. Басқа сөздерді айтуға болады. Бүгін жақсы бала болды. Әлшер, бүгінгі сабаққа сәттілік. Бүгінгі сабаққа жақсы бағам. Бүгін жақсы бағам. Газетке бүгін сабақта жақсы қатысты. Ақсия сабағымды жақсы оқыдым. Бүгін сабақта жақсы оқыды, сабағым. Өзім сабағым сабақта және сабағым жақсы оқып. Мен сабағымды сәттілік тілеймін және бүгін жоғары Айнара бүгінгі сабаққа сәттілік тілеймін және 9 балдан жоғары баға алуға тілектеспін. Ахмет бүгінгі сабаққа сәттілік тілеймін және бүгінгі сабаққа белсене қатысты. Бүгінгі сабақта жоғары деңгейде оқысыз. Бүгінгі сабаққа сәттілік. Жақсы, рахмет. Енді отырмай тұра тұрамыз. Осы тұрғанымызда 1-2 деп саналамыз, иә? Бірінші, екінші деп. Ал тек 1-2 деп кетеміз. Біріншілер ана партаға барып жайғасың. Біріншілер қайда? Біріншілер ана партаға барасыз, екіншілер мына партаға барасыз. Тез құралдарыңызды алып олай болса, балалар, өткен тақырыптардан бір-бірімізге сұрақ қоямыз. Яғни өткен тақырыпты қайталаймыз. Арсен, атом неден тұрады? Атом неден тұрады? Кім жауап береді? Бұрынғысынан кім жауап бере қояды? Ақерке? Өте ұсақ көзге көрінетін ауыз заттардың аты бар қой. Атом неден тұрады? Бөлінбейтін бөлшектерден. Бөлінбейтін бөлшек. Атом неден тұрады? Атом неден тұрады? Жақсы сұрақ қойды. Дұрыс. Ядро және электроннан тұрады. Дұрыс. Тамаша сұрақ. Ал? Судың формуласы. Яғни басқаша қалай айтуға болады оны? Сутегінің 2 атомнан, оттектің 1 атомнан тұрады деп айтуымызға болады, иә? Дұрыс. Атомдар ядродан және электроннан тұрады деді. Ал ядроның өзі неден тұрады деді? Протоннан, сосын? Дұрыс айтасыз. Протоннан және нейтроннан тұрады. Дұрыс сезім? Азон дегеніміз не? Азон дегеніміз не? Рахмет. Дұрыс. Иш шығады. Өте бір керемет иш шығады. Бұл азон. Азонның формуласын айта аламыз ба? Азонның формуласы қандай еді? Азон неден тұрады? Азон неден тұрады? Оттегінің 3 атомынан тұрады. Дұрыс, азон оттегінің 3 атомынан тұрады. Так, сіздерде сұрақ бар ма? Молекула дегеніміз не? Өте ұсақ көзге көрінетін бөлінетін бөлшек. Бөлінетін бөлшек, дұрыс. Айнара? Атомдар көзге көрінеді. Көрінеді ме? Атом. Молекула көрінбеген жерде атомдар көрінбейді, иә? Көмір қанша пайызы құрайды? Көмір қышқыл газы. Көмір қышқыл газы ма? Көмір деп айтты. Көмір қышқыл газы ауада қанша пайыз дейді, да? 0,02, 0,02 емес, 100-ден 3, 100-ден 4 болады, иә? 0,3. Ал кешегі сабақта біздер балалар Семей полигоны туралы қысқаша ақпарат жазып беруге тапсырма берілген болатын. Кім оқиды? Айнара. Семей полигоны ядролық сынақ полигондарының бірі. Аса маңызды стратегиялық объектісі болды. Өткен заманда Қазақстан аумағында атом бомбалары сынақтан өтті. Ол үшін арнайы 18 миллион гектар жер бөлініп Семей ядролық полигоны ашылды. Бастапқысында адамдарға, жануарларға, табиғатқа тікелей зардабын тигізген ашық сынақтар жасалды. Сосын аралды жер астына жасай бастады. Атом бомбаларының жарылыстары сұмдық ауыр болды. Семей маңындағы радиациялық әсер аймағында тұратын 500 мыңдай адам осы сынақтан зардап шекті дейді. Ал Ақерке? 1993 жылы Семей полигоны жабылды. Совет одағы 40 жыл ішінде
полигонда ядролық қарудың керек деңгейде 468 сынағы өткізген. Полигонға жатқан маңдағы елді мекен тұрғындары әлі күнге дейін радиацияның әсерінен туған аурулардан зардап шегіп, сәулеленудің салдары тұқым қуалап ұрпақтан ұрпаққа беріліп отырғанын айтады. Жергілікті халық өзін сынақ материалы деп атайды. Анашылық тілшісі Совет одағы тұсында ядролық сынақ алаңы болған жерлерде аралап сарапшылармен сөйлесіп көрді. Жақсы. Бәріңіз де дайындалып келгендеріңізді көріп отырмын. Жалпы Семей туралы қысқаша. Сонда біздер бағалап кетейікші. Атом деген нәрсе жақсы ма, әлде жаман ба деп айтайық? Дұрыс айтасыз. Жақсы жағы да бар, жаман жағы да бар. Атомның жақсы жағы қайсысы? Дұрыс. Энергия аламыз. Атом электр станциялары бар. Біздің әлемдік энергияның неше пайызын береді? Атом электр станциялары 16 пайызын біз содан алады екенбіз. Бұл пайдалы, бұл бізге керек. Бізге энергиямыз жалпы жұмысымызға, деніміздің дамуына керек екен. Ал жаңағы зиянды жағы полигондарда атылып адамға, жануарларға көптеген зиян тигізген екен. Жақсы балдар. Енді мына тақтаға назар аударайық. Не байқайсыздар? Не байқайып тұрсыздар? Су қайнап жатыр, е? Мынада не істеп жатыр? Ал балдар, сіздерде бірінші тәжірибе кітаптарыңызда беріліп тұр, е? Оған керекті заттар не дейді? Айнара оқи ғой. Саған қажет парафин, майшам, сіріңке. Парафин майшамды отқа жақындағанда парафин қандай күйге түсетінін бақыла. Мінекей, парафинді сіздердің алдарыңызға жағып қойдым. Парафинде қандай өзгеріс болып жатыр? Бақылаймыз. Азайып жатыр. Парафиннің агрегаттық күйі қандай болып жатыр? Ол парафин өзі ұстағанда, жаңа мен ұстағанда қатты болды, е? Енді отқа жақындап жатқан парафин еріп жатыр, е? Сонда оның агрегаттық күйі қандай болды? Агрегаттық күй дегенде сіздер 3 түрлі затты айтасыздар. Қатты дейсіңдер, сұйық дейсіңдер, немесе газ деп айтасыздар, е? А бізде агрегаттық күйі қандай болды? Сұйық болды, е? Одан кейін майшам жаққан кезде парафиннің агрегаттық күйін айтып, заттың байқалған қасиеті. Заттан қандай қасиет байқадыңдар осыдан? Дұрыс, олардың ерігіштігін, отқа ерігіштік қасиетін байқадық, е? Жақсы. Жазамыз. Тақтадағы жазуды жазып алайық, е? Мінекей парафинмен тәжірибе жасадық. Енді мына сөзді дәптерге жазалайық. Парафин тәжірибе біздерде балдар, бізге оған керек қандай ыдыс және мұз кеселі. Мұз кеселі мен стаканға мінекей салдым. Салдым. Мен оны отқа ұстасам, қандай жағдай болады? Отқа ұстасам мына мұзды. Мысалға мен бұлай ұстасам. Ерейді, е? Ерейтін біліп тұр. Ал егер отқа салмай-ақ бұлай қойсам ол ерейді ма? Неге ерейді? Күн ыссы болады және жоқ, дұрыстап айтыңдар шешеміз. Күннен деп айтқанда осы бөлменің температурасы бізде неше градус деп ойлайсыздар? Бізде температура көрсететін бар ма жерде? Жоқ, примерно бізде осы қазір 20-25 градус жылылық бар. Ал су ерейді, мұз ерейді қандай градуста? Ол қайнайды 100 градуста. Қандай градуста ерейді? Неше градуста ерейді? Дұрыс айтасың, 0 градуста ерейді. Ал бізде 25 градус. Мынаны мен отқа ұстамасам да, бұл ерейді. Бұл судың қандай күйі? Мынада ішінде тұрғаны? Қатты күйі. Мен оны осылай балқытып қойсам, ол сұйық күйге айналады екен. Сұйық күйге. Ал енді мен бұны қайнатсам қалай болады? Қайнатсам қайтады? Суды қайнатсам қайтады? Онда қандай күйге көшеді? Буланады. Дұрыс айтасыз. Буланады. Сонда қайнау дегеніміз ол бір нәрсені буландыру екен. Олай болса дәптеріңізге тағы жазып ала қойып. Қайнау заттың сұйық күйден газ тәрізді күйге ауысуы. Үйде чайник қайнап жатады. Қандай жағдай болады чайникте?
шығады, тасып артап ішіне толтырып құйып жіберсеңіз, иә? Бұл деген сөз не жағдай болып жатыр екен оның ішінде? Оның ішіндегі молекулалары температураның әсерінен қатты қозғалысқа түседі де, судың тасуы көрінеді екен бізге. Қайнау заттың сұйық күйден газ-тәрізді күйге өтуі, қайнау температурасы, қайнау жүзеге асатын температураға айтады екенбіз. Жазып аламыз беттерімізге. Келесі тәжірибеміз, үшінші тәжірибеде жазып қойыңыздар. Бұл үшін бізге керегі кішкене қант. Қантты мен кішкене қасыққа салып тұрып, осыны қыздырған кезде қандай реактор жүзеге асады деп соны байқайық. Қазір мен барынша қыздырып көрейін. Балдар, мінекей, жаңағы шекерді қатты қыздырған уақытта шекердің иісі шықты, күйгендегі иісі шықты. Мінекей, қыздырған уақытта шекер осындай. Ал енді сіздерге сұрақ. Мен оны бұдан әрі қыздыра берсем не болады деп ойлайсыздар? Қатып қала ма? Әрі қарай қыздыра берсем не болады? Дұрыс, қап-қара болып. Тек қана менің қолымда бұның ішінде көміртегісі ғана қалады. Қалғандары бәрі су тегісі ұшып кетеді. Бұл деген көмір су. Шекер дегеніміз көмір су. Көмір суда деген 3 атом болады. Көміртектің атом болады, сутектің атом болады, және оттектің атом болады. Мына жағдайда егер мен оны соңына дейін қыздыра беретін болсам, сутегісі ұшып кетеді, оттегісі ұшып кетеді, тек қолымда менің көміртегісі қалады. Яғни қара үйе болып қалады, көміртегісі қалады. Жақсы. Жақсы балдар, манадан біздер тәжірибелер жасадық. Тәжірибеде заттардың балқуы туралы және олардың қайнауы туралы көптеген мәлімет алды деп ойлаймын. Енді мына суретке қарап, ойланып жауап беріңіздер. Мынау тұрғанымыз не? Мұз. Мында не болып жатыр? Еріп жатыр, немесе басқаша қалай айтамыз? Балқып жатыр. Мынада қайнап жатыр. Енді ойланып қараңыздар, бізде балқу температурасы жоғары ма, әлде қайнау температурасы жоғары ма? Себебі онда барлығы қайнап уже бізде газ күйіне айналады, қайнаватқан кезде. Олай болса мына сұрақтарға жауап берейік. Бірінші, қайнау кезінде сұйықтықтың температурасы өзгере ме? Сұйықтықтың температурасы өзгере ме қайнағанда? Мысалға, шайды қоясыз, қайнайды, температурасы болады, температурасы өзгереді. Келесі, сұйықтық қайнаған кезде неліктен көлшіктер көбейіп, судың бетіне көтеріледі. Қозғалысқа түседі, сол көлшіктерде. Булануда қайнатуға жатқызуға бола ма? Буларды қайнатуға жатқызуға болады. Мынадай сөз бар екен. Ашудан зығырдағы қайнау деген бар екен. Жүніс, маған қарашы сен. Ашудан зығырдағы қайнау деген сөз бар екен. Бар ма? Ондай сөз естіп көрдіңдер ма қазақ тілінде? Ызаланған кездегі айтатын жағдайды айтады екен. Енді ол нені білдіреді дейді? Қатты ашуланған. Ашудан зығырдағы қайнау жақсы ма, жаман ба, әлде бейтарап нәрсе ме? Себебі не үшін жаман болуы мүмкін? Сіз ашуланып зығырданыңыз қайнаса, сіз айналаңызға және өзіңізге қалай әсер етуіңіз мүмкін? Осы туралы ойланып көрейікші. Айналадағы адамдар, біз ашуланған кезде айналадағы адамдар біздің тез айналады. Және біз көп ашулансақ, миымызға әсер етуі мүмкін. Тағы басқа да нелеріңіз бар ма? Варианттарыңыз. Қандай болып кетеді? Дұрыстап айтамыз. Ашуланған жақсы ма? Осы ашу туралы мақал бірдеңе білесіңдер ме? Дұрыс айтасыз. Ашу дұшпан, ақыл дос дейді. Кейбір адамдар ашуланғанда лақтыруы мүмкін, ол айналасындағы адамға тиіп